Ақштағы ауруханалар дәрігер тапшылығын технологияның көмегімен шешуге кіріскен. Күні-түні талмай жұмыс істейтін роботтар қазірдің өзінде тиімділігін дәлелдеп үлгерген. 1,5 метрлік көмекші робот 6 айдан бері Чикагодағы медициналық орталықта қызмет көрсетеді. Шаршамайтын құлтемір дәрігерлерге қажетті құралдарды тез жеткізіп береді. Нәтижесінде аурухана қызметкерлерінің қол ұзарды. Аурухана есебі бойынша 2 робот ай сайын шамамен 1800 тапсырыс орындайды. Олар жарты жылда 1600 шақырым жүріп тастаған. Бізде 2 робот бар. Олар үзіліссіз 24 сағат жұмыс істейді. Екеуі 6 адамның жұмысын атқарады. Өйткені бізде 2 жылдан бері маман тапшы. Күн сайын аурухананың бір шетінен екінші шетіне баруға шаршайтынмын. Керек заттарды алу үшін біраз жүресің. Себебі аурухана ғимараты өте үлкен. Ал роботтар сол машақаттан құтқарды. Есесіне енді науқастардың жанында көп боламыз.